Қалайсыздар? Сіздерге бүгін С9 бағдарламасы туралы толық ақпарат бергім келіп тұр. Менің есімім Смагулова Мадина. 7 жылдан бері осы Forever компаниясымен жұмыс жасаймын. Екі балам бар. Қазіргі уақытта олар да 100% тұтынушы. Және біз отбасымызбен, ата анамыз да, ата енем де, барлығымыз осы бизнестің кәсіпкеріміз, тұтынушымыз. Сондықтан да сіздерге осы С9 бағдарламасының біздің отбасымызға қалай көмектескенін, біздің клиенттарымызға, партнерларыма қалай көмектескен кейстер туралы бөлісетін боламын. Және де осы С9 бағдарламасына не кіретінін уже айтып өтетін боламын. Бұл осындай өте ауыр қорапша. Бұның ішіне не кіреді? Ең бастысы, әрине, біздің хит сары геліміз, алоэ вера гель біреу және де екеу. Ішінде 2 литр сок алоэні сіз, получается, 9 күнде ішесіздер. Бұл не үшін қажет? Бұл халал өнім, ешқандай қоспасыз, табиғи, химиясыз өнім. Бұл ішкі құрылысты толыққанды тазалауға, ішкі құрылыстағы бүкіл шлак, токсиндерді шығаруға өте күшті көмектеседі. Құрамында 200-ден астам минералдар мен витаминдер бар, амин қышқылдары бар. Соның арқасында сіз осыны ішкен кезде өзіңіз байқайсыз: ұйқыңыз тынышталады, ішіңіз жақсы жүретін болады, бетіңіздегі дақтар кететін болады, бетіңіз ағарып, өте әдемі балғын түске ие болады. Сондықтан да бұл гель алоэні сіз 9 күн детокс бағдарламасын ішкен кезде 100% результат көресіздер. Осындай, міне, фреш соктың бізде екі данасы бар ішінде. Одан кейін біздің екі красавчик витаминдеріміз, гарциния. Бүгін ғана осы гарциния туралы көп сұрап жатыр. Бұл камбоджийский гарциния мен хромның қосындысы. Бұл не үшін қажет? Бұл біздің асқазан ішек жолдарымызды, именно поджелудок, жаңағы печень, бауыр, өт жолдарын өте керемет тазалайды және де біздің ағзамыздағы артық шлак, токсиндерді шығарып тастайды. Сіз тамақ жеген кезде, осы С9 бағдарламасында бірінші, екінші күн тамақ ішпейсіз. Осы фреш сок алоэ коктейль, осы витаминдермен қоректену арқылы сіздің ағзаңыз, кишечнигіңіз, ас қорыту жүйеңіз демалады. Соның арқасында, бірақ, сіздің жасушаларыңыз тамаққа, қорекке қажет етпейді. Неге? Себебі бұл кәдімгі молекулярлық деңгейдегі, жасушалық деңгейдегі қорек болып есептеледі. Бұл гарциния не істейді? Біздің ішкі құрылысымызға тоқтық сезімін береді, тамақты қатты қомағайланып жемейтін боласыз. Және де гарцинияны ішкен кезде сіздің миыңызға сигнал барады, сіздің қарныңыз аш емес деген. Және де жеген тамағыңыз болса, мысалы, күнделікті өмірде мен С9 бағдарламасын ұстанбасам да, бешбармақтың алдында, лагманның алдында міндетті түрде осы гарцинияның екі данасын ішіп аламын. Неге? Себебі бұл менің фигурам, бұл менің бауырымның тазалығы, бұл менің ішкі құрылысымның дұрыс жүруі. Және де бұл түскен жаңа майларды көмірсуларға айналдыруға өте күшті көмектеседі. Сізге именно жеген тамағыңызды семіртпеуге өте күшті көмектеседі және тәбетіңіз басады. Осы гарциния сіздің тәтті, торт, андай бір қатты құмарлығыңыз болса, соны да басуға көмектеседі. Және де бұл өнімнің ішінде терм деген бар. Бұл жиросжигатель, сіздің майларыңыздың барлығын екі есе, үш есе тез қорытуға, тез жандырып жіберуге көмектеседі. Сіздің қан айналым жүйесін, жүйеңізді, метаболизм жүйесін жақсарту арқылы сіздің қан айналымыңыз, денеңіздің температурасы кішкене көтеріледі. Соның арқасында термен өте күшті шығады. Осы С9 бағдарламасында және де 9 күн бойы 10 000 қадам жасап, кішкене растяжка деген сияқты кішкене жаттығулар жасасаңыз, нұр үстіне нұр. Неге? Себебі осы термнің арқасында сіздің энергияңыз, күш қуатыңыз пайда болады да, жаңағы сіздің жаттығуларыңыз 2-3 есе өтімдірек болады сіздің денеңізге. Артық салмақтан, артық ісіктен, артық майлардан, артық дақтардан арыласыздар. Және де кімде, мысалы, хронический аллергия, сезонный аллергия, тамаққа аллергия, өте көп бізде кейстер. Біздің, мысалы, жолдастарымыз, достарымызда осы С9 бағдарламасынан кейін сезонный аллергиясы кеткен. Кішкентай бір жасөспірім қыз, тоже 14-15 жасында өткен, оның тамаққа аллергиясы кеткен. Қазіргі уақытта қатты көп тамақ жемейді, тәттіге құмарлығы жоқ және де фигурасы қалпына келді. Енді жасөспірімдерге ол артық салмақ деген одан да қатты тиеді ғой. Одан кейін мынандай файбер деген пылесосымыз бар. Бұл жасұнық, клетчатка, төрт түрлі жасұнықтың қосындысы бар, кукурузный клетчатка. Құрамында глютен жоқ. Суға араластырып ішесіздер. Бұл тіске басар ретінде, перекус ретінде жүреді. Бір стакан суға араластырып ішкен кезде сізге тоқтық сезімін береді. Бұл не істейді? Файбер сіздің асқазан ішек жолдарыңызға барып, желеобразный текстура, бір клейге сияқты, клей сияқты текстураға айналып, өзіне бүкіл шлак, токсиндердің барлығын өзінің ішіндегі ішкі құрылысыңыздағыны жабыстырып алады да, сыртқа шығарып тастайды. Сол үшін де біз бұны шаң сорғыш деп атаймыз. Егер сізде запор болатын болса, сок алоэ мен файберді ішсеңіз болады. Ал былай сіз С9-дың ішінде осы перекус ретінде ішкен кезде сіздің жаңағы тамақтың орнына жүретін осы тіске басар және де сіздің тазалағышыңыз, өте күшті көмектесетін осы файбер. Файбердің арқасында печень тазаланады, ал печень тазаланған кезде дақтарыңыз кетеді және де зрение ға өте күшті көмегі бар. Және тамақтың орнына орнына жүретін бізде осындай коктейль. Бұның бізде шоколад түрі бар және де ванильді түрі. Бұл керекті бізге аминотеин. Бұның ішінде өзінің ас қасығы бар, сол бойынша 300 миллилитр сүтке немесе сүт болғанда да майсыз сүтке, андай овсяное молоко, рисовое молоко деген болады ғой супермаркетте, сондаймен ішсеңіз болады. Өте дәмі тәтті, шоколадный маған өте қатты ұнайды, біздің ұлдарымызға тоже, а бізге қыздарымыз бар, ванильный ұнайтын. Егер, мысалға, сіз вес жинай алмай жүрсеңіз де, осы Т9 бағдарламасына алсаңыз болады. Ал егер арықтағыңыз келсе, артық салмақтан, артық ауырлықтан арылғыңыз келсе, осы бізде ванильный коктейльді іше отыра, сізге тамақтың орнында бірінші, екінші күн осы коктейльмен ғана тамақтанасыз. Бұның құрамында бүкіл керекті дәрумендер мен минералдар жиынтығы бар. Мысалға, В1 дәрумені, марганец, хром, мыс, селен, Д3, В12, өте көптеген енді калий, кальций, ванадий, фосфор, витамин С деген сияқты бүкіл керекті біздің рационымызға минералдар мен витаминдер бар. Соның арқасында сіздің ағзаңыз өте күшті қорек алады да, тамақтың орнына жүреді. Былай да перекус ретінде, мысалға, бізде қыз келіншектер Т9-дан үйренгеннен кейін кешке тамақтың орнына осы коктейльді бір данасын ішкен кезде өте күшті сезім пайда болады, тоқтық сезімі пайда болады, ешқандай ауырлық емес, неде тамақ қарның тоқ, клеткаларыңның барлығы қоректенген, неде артық салмақ жинамайсың. Осының ішінде керекті біздің осы өніміміз. Плюс егер бірінші рет алған болсаңыздар, біздің ақылды шейкеріміз бар, біздің кітапшамыз бар, сантиметр, барлығын осы Т9 бағдарламасын ала отырып сізге сыйлаймыз. Соның арқасында сіз өзіңіздің артық салмағыңыздан, артық өзіңіздің килограммдарыңыздан арылсаңыздар болады. Бізде қазіргі уақытта июнь, июль, август айларында әр ай сайын марафондар болады. Егер сізге толық ақпарат керек болса, астындағы описаниеда менің хабарласып, номеріме, инстаграмыма толық ақпарат алсаңыздар да болады. Неге? Себебі қазіргі уақытта жаздың кезінде немесе күздің кезінде де арықтағымыз келеді немесе дақтарымыздан айырылғымыз келеді. Негізі, былай қараған кезде С9 тек қана арықтау туралы емес. Егер сіз жүктілікке дайындалып жүрсеңіз, егер сіз аллергиядан құтылғыңыз келсе, гайморит, мысалы, көптеген ит бар ғой, воспаление процестері болатын болса, соған да өте күшті қалыпқа келтіреді. Сіздің шашыңыз да жақсарады, жеңіл сезінетін боласыз. Сосын С9-ды ішкен кезде көп адамдардың графиктері орындалады. Неге? Себебі таңертең ерте тұрып, таңғы асты ішесіз, зарядка жасайсыз, упражнение жасайсыз да, сізде дофамин бөлінеді, сіздің гормон, бақыт гормоны бөлінеді да, соның арқасында сіз өте жеңіл сезінетін боласыздар. Ұйқыдан тұруыңыз, ұйықтап қалуыңыз, бөпе сияқты ұйықтайтын боласыздар және таңертең тұрған кезде энергиямен туасыз. Неге? Себебі біз күнделікті уақытта тамақ ішеміз ғой енді. Бұл біз не жейміз? Там бешбармақ, ет, там макарон деген сияқты, сырмен, біздің макарон жақсы көреді балалар. Оны ішкен кезде біз все равно оның құрамында ешқандай дәрумендер мен минералдар жоқ. Біз жай ғана психологиялық тұрғыда және қарнымызға бірдеңе бару үшін ғана ішеміз тамақты. А оның ішінде құрамы қандай, ол дұрыс па, бұрыс па деген сияқты, оны біз қатты қарамаймыз, байқамаймыз, білмейміз. Ал біз С9 бағдарламасын ішкен кезде барлығы ішінде толыққанды америкалық нутрициолог, диетологтармен, ғылыми жобалармен қорғалынған. Англияда осы С9 бағдарламасын 20 мың, 30 мың данадан фитнес клубтармен ашып, өте күшті маркетинг болған. Сондықтан да осы біздің С9 бағдарламасын сіз де ішіп көріңіз, өзіңізге денсаулық сыйлаңыз, өзіңізге жеңілдік сыйлаңыз және де өзіңіз көргеннен кейін басқаларға бөлісу арқылы қосымша табысқа да шықсаңыз болады. Толық ақпарат алу үшін жекеме хабарласыңыздар. Менің есімім Смағұлова Мадина сіздермен болған. Қош, сау болыңыздар.